Түркия шетелдік туристер үшін шекараны жаппайды. Табысын туризмнен тауып отырған мемлекет маусым айынан бастап өзге елден демалушыларды қабылдайды. Елдің мәдениет және туризм министрі Мехмет Нурей Ерсой саяхатшыларды қабылдайтын қонақ үйлер салауатты туризм сертификаттарын алуы тиіс дейді. Түркиядағы демалыс орындарының әзірлігін меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат көріп қайтты. Маусым айынан бастап Анталия жағалауында қонақ үйлер демалушыларды қабылдай бастайды. Үйреншікті стандарттық, сует, люкс және патшалық жатын бөлмелерімен қоса тағы бір бөлме іске қосылмақ. Оқшаулау бөлмесі. Коронавируске шалдыққан науқастар бірінші осы бөлмеге орналастырылып, алғашқы медициналық жәрдемді алады. Мұнда науқастар қан қысымын, дене қызуы және жүрек соғуы сынды көмекпен бірге қажет болған жағдайда жасанды желдеткіштерге қосылады. Оқшаулау бөлмесі тәулік бойы қызмет көрсетеді. Мұнда арнайы дәрігерлер мен медбикелер тұрақты түрде кезекте тұрады. Тәртіп табалдырықтан. Хабар 24 арнасына арнайы есік ашқан қонақ үйдің бас директоры Али Қызылдақ коронавирус кезеңінде қабылдаған шараларды осылай атайды. Әуежайдан көлікпен жеткізілген саяхатшының жүктері қонақ үйде арнайы сұйықтықпен тазаланады. Қонақтар кіреберісте орнатылған дезинфекция туннелінен өтіп, термалдық камералармен дене қызуы өлшенеді. Биыл демалушыларға ешқандай кілет және басқа құралдар берілмейді. Барлық қызметтер байланысыз жұмыс істейді. Мысалы, ресепшіндағы персонал туристерге арнай әйнекпен жасалған қалқан арқасында қызмет көрсетеді. Түркеуде QR-код арқылы жасалады. Осы QR-кодтармен бөлмедегі барлық электронды құрылғылар басқарылады. Жастықтарымыз сұйықтық өткізбейтін арнайы матамен қапталған. Теледидарды қашықтықтан басқаратын пультімізде пластикалық пакетпен қорғалған. Есікті ашып жабу, электр энергиясын қосып өшіру секілді қызметтерде ұялы телефонға жүктелген қосымша арқылы басқарылады. Түрік демалыс орындары all inclusive, яғни бәрі баға қосылған қызметі жалғасады. Тек асханада швед үстеліне өзгерістер енгізіледі. Енді тұтынушы қалаған тамағын даяшы арқылы алады. Мұнда да ара қашықтықты сақтау шарт. Сондай әлеуметтік қашықтық хауыз жағалау орындарында да сақталады. Министрлігіміздің бекіткен ережелерін орындадық. COVID-19 кезінде туризм саласындағы әлемдік озық тәжірибелерді алуға тырыстық. Қосымша құрылғылар алуымызға тура келді. Бастысы кәсіпорнымыздың іске қосылуымен қонақтарымыздың қауіпсіздігі. Бұл кезеңде бөлмелеріміздің тек 50% ғана қызмет көрсетеді. Ара қашықтықты сақтау тұрғысынан бұл аса маңызды. Елде туризм негізінен наурыз айынан басталатын. Алайда әлемді шарпыған індет бұл салаға қатты әсер етті. Әрине мемлекет қолдау көрсетті. Бірқатар салықтар мен өтемдерді кейінге қалдырып, қонақ үй қызметкерлердің 70%-тік жалақысын төледі. Дегенмен кәсіби иелері тұтынушыларға бұрынғынша қызмет көрсетіп, табысының артқанын қалайды. Тірлігі тұралаған кәсіпкерлер коронавирустың келмеске кететін күнін тағатсыздана күтіп отыр. Меруерт Қанағат, Гөкәлпия мен арнайы хабар 24 үшін Түркиядан.